баршаға сәлем бүгін біз наурызда келуі мүмкін болған ә, тағы бір нұсқа талдап көреміз общий он бес сұрақ ал в общем созбай есеп шығарайық бірінші сұрақ он проценттік жиырма литр сірке су ерітіндісіне 80 литр таза су құйылды қоспадағы сірке суының проценттік мөлшері бұл бізде концентрация деген тақырып а, яғни айтады жиырма литр сірке суы бар дейді ішінде он проценттік массасымен осыған тағы 80 литр таза су құйылды ә, қоспадағы сірке суының мөлшері мына жерден 20 литр бізде сірке су болатын болса оған тағы 80 литр су құятын болса демек бізде қазір масса 100 литр масса бар сол 100 литрдің ішіндегі сіркенің проценттік мөлшерін сұрап тұр так мына ә, жақта 20 литрдің астына процентке дұрыстап қарайтын болсаңда он проценттік яғни бұл сірке қышқылының проценті оған таза су құйылып тұр ал судың құрамында сірке қышқылы болмайтын болған үшін біз мына жерге 0% деп аламыз Енді концентрация деген тақырып шығару оңай, шығару жолы өте оңай, оны шығару үшін бетеміз. Әр қайсының массасын соның асына процентмен көйтеміз. Яғни мұнан массасын процентмен көйтем, массасын процентмен көйтем, массасын тоже процентмен көйтем. 20-ға 10-ды көйтетін мұсақы 200, 80-ге 0-ды көйтек ол бізде 0, 100-ге x көйтек 100x болады. Енді 200-ге x сен болады 2%. Есептің жауабы мен 2% концентрация деген тақырып егер толық осы тақырыпты жалпы мат сауаттылықты меңгеремін дейтіндер болса онлайн курсқа қатыссақ болады ол бізде ә, март яғни наурыз айының 23 үші оразаның бірінші күні құдай қаласа басталады так келесі белгісіз санның үштен бір бөлігінен үште шегерсек шыққан санды 18-ге көбейтсе, онда 36 сан шығады дейді. Белгісі сан тап. Вариантпен жұмыс жасақ болады. 3-тен 1 бөлігінен 3-те шегерсек, яғни бірінші 3-тен 1 бөлігін табасын, сосын 3-ті азайтасын, шыққан санды 18-ге көбейткен 36 шығу керек. Вариантпен жұмыс жасайсақ, 3-тен 1 бөлігі, яғни 3-ке бөлінетін сан болу керек. Біріншіден, значит, А варианты бізде боламайды, Д варианты боламайды. 2, 3-тен 3, 3 вариант қалды. 12 деген санды алып көрейін 12 деген санның үштен бір бөлігінен дейді так үштен бір бөлігінен 3 шегерсек мынаның үштен бір бөлігі ол бізде төрт иә төрт одан үшті шегер дейді үшті шегерсек бір және соны 18 сегізге көбейтетін болсаң отыз алты шығады дейді ал бізде мына жерде отыз алты шықпайды сол үшін б варианты бола 15 деген санды алайын белгісіз санның үштен бір бөлігінен үштен бір бөлігін табамын 15-тің 3-тен 1 бөлігі 5-ке тең. Содан 3-ті шегерім, 3-ті шегерсем 2 шығады. Соны 18-ге көбейтетін болсақ 36 деген сан шығады. Значит, біздегі ізделінді сан ол 15 деген сан. Есеп түсінікті шығар деп ойлаймын. 15 деген санның 3-тен 1 бөлігі 5-ке тең. Сол 3-тен 1 бөлігінен 3-ті азайт деген, шегеру деген азайту. Яғни 5-тен 3-ті азайттық 2, соны 18-ге -ті көбейттік, 36 деген сан шықты. Сонда жауабы есептің 15-ке тең так мынау ә, есепке плюс қойып ә, комментария тоже жазып кетіндер. если мына жерде мысалға қазір видеоны талдау ретінде шығарып тұрмыз если прямой эфир жасап сол жерде түсінбегендерін сұраймыз десеңдер тоже комментарийға прямой эфир жасаңызшы ағай деген сияқты сондай бір нәрсе айтып кетсеңдер болады келесі сұрақ тағы қайталаймын егер прямой эфир жасап талдаймыз десеңдер тоже комментарияға жазып кетіңдер ағай прямой эфирде талдайықшы түсінбеген жерлеріміз болса сол жерде сұрап аламыз деген сияқты келесі бір килограмм ұнның бағасы а теңге ал бір килограмм қанттың бағасы ұнның бағасына қарағанда 100 теңгеге қымбат 10 килограмм ұн және 15 бес килограмм қанттың құн есептеу формуласы бізде екі нәрсе бар оның біреуі ұн және екіншісі қант екеуін жазып ала салайық ұн және қант ұнның бағасы а теңге дейді жазып қояйын а теңге қанттың бағасы ұнның бағасына қарағанда жүз теңге қымбат значит қанттың бағасы ұнның бағасынан қымбат болса жүз теңге оны а плюс жүз деп жазамын неге өйткені ұнның бағасынан жүз теңге қымбат ал ұнның бағасы ол а теңге одан жүз теңге қымбат болса а қосылған жүз деп жазылады есепте айтады он килограмм ұн дейді көбейтеміз значит он килограмм ұн және 15 бес килограмм қанттың бағасын табатын теңдеу Мына екеуін қосамыз. Дальше осын енді есептеп шығару керек. Мына жақта 10а болады, плюс жақ ашамыз. 15а плюс 1500. Я жақ шашты қақтан келді 1500, 15-ке 100-ді көбейттік, 15-ке аны көбейттік. 10-ға 15 енді екеуін қосуға болады, екеуін қосынсы бізде 25а қосылған 1500 деген вариант кеп шығады, ол әрине бізде, ол әрине бізде а вариятты тұр екен мұна есеп түсі шар үшін, ә, нәрселер, жалпы, ә, түсінікті шығар деп ойлаймын енді мына жерде жүз теңгеге қымбат деген үшін қосу жүз деп жаздық бұл енді элементар нәрселер жалпы түсінікті шығар деп ойлаймын түсінбеген жерлері болса комментарий қалдырып кетіңдер бір атқыш нысананы дәл көздеген сайын жүз теңге ал тигізе алмай қалса жүз елу теңге береді атқыш жиырма рет атқан соң мың теңге пайда тапқан болса неше рет дәлдеп атқанын анықтаңыз вариантпен шығаруға болады немесе бұл бізде жүйеге байланысты есеп вариантпен шығаратын болсақ қалай шығарамыз так вариантпен шығарып көрсетейін енді и сосын жолын да көрсетейін және екі вариантта көрсетейік мысалы оның бізде жиырма рет атқаны белгілі мысалға о, а вариант қарайтын болсақ он сегізін ол тигізген он сегізін тигізсе значит екеуін тигізе алмайды 15 бесін тигізсе демек бесеуін тигізе алмаған деген сөз Он тигізсе значит қалған оны тигізе алмады деген сөз 16 рет тегізе 4 еуін тегізе алмады деген сөз, 17 рет тегізе 3 еуін тегізе алмады деген сөз. Солай ма? Өткен 20 рет атты деп айтты. Енді көздеген сайын 100 сенге алады. Мысалға ол 18 рет дәл тегізді. 18 рет тегізе 100 сенге алады, яғни 1800 сенге алып тұрған. Бірақ ол 2 рет тегіз алмады ғой, сол үшін ол не сейді 150 сенгеден абыратына береді. Яғни 300 сенгесін қайтарып беру керек. Демек, 1800 сенгенің 300 сенгесін қайтарса, 1500 сенге қалады ода ал негізінде соңында мың теңге қалу керек значит а варианты бізде бола алмайды деген сөз так бұл жерде енді қазір қайсысы болуы мүмкін есептеп көре алайын, есептеп көре алайын. д варианты болады екен яғни 16 алты рет тигізген 16 рет тигізген үшін әр жүз 100 теген алады мың алты жүз теңгесі болады өзінде төрт рет тигізе алмаған үшін жүз теңгеден қайтарады значит ол алты жүз теңгесін обратно береді мың алты жүз теңгенің алты жүз теңгесін қайтаратын болса өзінде мың теңге қалады значит жауабы д да болады ал енді теңдеу құратын болсақ теңдеу мына түрде құрылады бірінші икс қосу y тең жиырма яғни бұл жерде X деген тигізгені игрек деген тигізе алмағандарының саны жалпы жиырма рет атты дәл тигізсе жүз теңге алады жүз x тигізе алмай қалса жүз елу теңгеде береді минус жүз елу игрек тең болады мың теңге деген сияқты міне осы теңдеуді шешу керек осы жерден икстің мәнін табу керек бұл жүйеге байланысты есеп жүйеге байланысты есептер жалпы курста онлайн курста толық ә, несімен не түсіндіріледі түсіндірілмесі бар Қатсам дегендер болса наурыздың жиырма үшіне бізде онлайн курс басталады келесі сұраққа көшейік шеңбер бойында алты нүкте берілген осы нүктелер арқылы жүргізуге болатын хордалар санын табыңыз хорда дегеніміз екі нүкте арқылы өтеді оны сал жүреге болады немесе кәдімгі комбинаториканың теру формуласы жалпы алты нүкте бар бізге хорда жүргізу үшін екі нүкте керек өйткені хорда екі нүкте арқылы өтеді дальше терудің формуласы бойынша алтының факториалы бөлінген екінің факториалы сосын 6 минус екі яғни төрттің факториалы комбинаториканың теру формуласы Так, алтын факториал дегеніміз 1 көбейтілген 2, 3, 4, 5 және 6. Мына жерде 2-нің факториал деген 1 көбейтілген 2, 4-тің факториал деген 1 көбейтілген 2, көбейтілген 3, көбейтілген 4. Так, мына 4 сан мен мына 4 сан бізге қысарып кетеді. 5-ке 6-ны көбейтсек 30, 1-ге 2-ні 2, 2. 30-ды 2-ге бөлетін болсақ, бізге жауабы 15 хорда жүргізуге болады екен так тоже бізде курста үйретілетін бұл енді тақырып бұл тақырыпты камірсене түсіндіретін болсам уақыт ұстайды сол үшін ә, осылай шығардым бірақ ютубта комменторика деген тақырыптар көп ә, менің каналым ішінде тоже видеолар бар көрсек болады геометрияға байланысты есеп шағын суға жүзу бассейні су бетінің суреті берілген x тің мәнтіп, ауданы 16 алты дейді енді тік төртбұрыштың негізінде ауданын табу үшін оның ұзындығы мен енін көбейту керек мынау екі деп тұр ә, сосын ауданы 16 алты дейді енді екіге қандай санды көбейтсем он алты болады значит мына жердің ұзындығы сегіз болу керек екіге сегізді көбейтсек он алты шығады енді бізден сұрап тұрған нәрсе икстің мәні не болу керек если мынау жалпы сегіз болатын болса икстің орнына қандай сан болу керек әрі қарай да вариантпен шығарайық не дирен шығаруға болады вариантпен шығап салайық бесті қойып көрейін икстің орнына Сонда 5-тің квадраты азайтылған 2 көбейтілген 5. Х-тің 5-ті қойып отырым. 5-тің квадрат 25, 2-ге 5-ті өтсек 10, 25-тен 10-ды азайтатын болсақ, бізде қанша шығады? 15 деген сан шығады. Бізде 8 деген сан керек. бұл бола алмайды. Так, бұл жерде бола алатын вариант ол әрине 4 екен, ә? 4 деген санды аламыз, жауап 4 болады екен. х орнына 4 қоятын болсам, 4-тің квадраты азайтылған 2 көбейтілген 4. 4-тің квадраты бізде 16-ға тең. 2-ке 4-ті бөлсек 8-ге тең, 16-ты 8 жасақ 16, 8, 8 деген жауап шығады. Значит, x-тің мәні бұл жерде 4-ке тең болу керек. Есеп түсінікті ғой, ә? аудан табу үшін аудан деген 2, яғни ұзындық пен еннің көбейтіндісі аудан берілген 16 деген. Мына жалпы, егер мынаның ұзындығы бізде 2 болатын болса, демек мына 8 болу керек. Өткен 2-ке 8 16 бізден сұрап отқан x-тің орнына қандай сан қоятын болсақ 8-ге тең болатынын табу керек. Логикалық есеп. Тағы да геометрияға байланысты есеп суретке қарап белгісізді табыңыз мынау негізі 90 градус ол ол белгілі ол негізі білу керек кез келген адам мына фигураның 90 градус және мына фигураның 180 градус екенін білу керек енді мына елу процент дейді яғни уже логически 90 градустың елу проценті елу процент деген жартысы 45 градусқа тең ол дұрыс па иә жартысы 45 беске тең енді мынау қанша градус дедік бұл бізде 180 градус дейдіге. 180 градусын 70 процент табу керек. Сонда 180 градусты пропорция мүшердісақ, оның 100%-деп алып, соның 70%-ын бізде есептеп табу керек. Иксті табу үшін 180-ге 70-ті көбейтіп, оны 100 деген саңға бөлеміз. Нөлдер қысарып көтеді, 18-ге жетін көтіп бұзақ, 126 деген сан шығады. Келесі есепке көше білейк қораптағы ақ қара және сары шарлардың жалпы саны 19. қара шарлар ақ шарлардан 13 есе артық болса сары шарлардың санын тап дейді так ақ шар қара шар және сары шар олардың барлық саны бізде болу керек 19 тоғызға тең болу керек қара шарлар қара шарлар ақ шарлардан он есе артық қара шарлар ақ шарлардан значит менде ақ шарлардың санын X дейтін болсам Қарашарлар одан 12 есе артық, значит 12 x деп аламын. Еш қарашарлардың саны бізде пока белгісіз. Е 19 болу керек. Дұрыс па? Бұл жерден сары қанша болу мүмкін? Вариантпен шығарамыз дальше. Мысалға сарының орнына мен қазына екен қосайық. X ке 12X қосаламыз. 13X қосу сары тен 19. Бұл ағы логистке жолмен шығады. Мысалға сарының саны 4 болсын. Егер сары бізде 4 болатын болса, 13x тең болады. 4 нәй қазайты өтеді 19-дан 4 тазайтысақ 15, ал 15 13-ке бөлінбейді. Бізде бөлінетін сан болу көріп, сол үшінде А вариантын алмаймыз. Так, знач бұл жерде бір ғана вариант болады, ол әрине 6. Сары 6 деген сан ғана болады. Өткені 6 теңдіктің екінші бетіне азайты өтетін болса, яғни 19-дан 6 айтқан кезде 13, 13-ті 13-ке бөлуге болады, x-тің мәні бірде бүтін санмен шығады. Ал басқа варианттарды сарын орнына қойатын болсақ, мысалы 8 болуы мүмкін, 5 болуы мүмкін, 7 болуы мүмкін деп қойып көретін болсақ, 19-дан ол санды азайтқан кезде 13-ке бөлінбей қалатындықтан біз басқа варианты қарастыра алмаймыз. Ауытса марығылы, ошым сондай. Келесі есеп. 9 келдік келесі логикалық амалдарды заңдылықтарына сүйене отырып сұрақ белгісін орында санды тап 64 216 64 деген бізде так 8-дің квадраты 4-тің үш дәрежесі 8-дің квадратына келіп тұр так мына жерде мына белгі 5 пен 3 дейді мына белгі значит қосу негізінде бір амал типа бір заңдылық сияқты заңдылықта өзі айтып тұрған екен есепте так беске үшті қоссақ бізде сегіз ал сегіздің екі дәрежесі алып төртке тең дұрыс па мына екеуінің қосын қосындысы сегіз сегіздің квадраты алпыс төртке тең төртке екіні қоссақ алты алтының үш дәрежесі екі жүз он тең яғни мынау белгі бізде бұрыш, төмен қарап тұрған үш бұрыш, қос деген мағына береді сосын дәрежере. мына екеуін значит қосамыз біз қосатын болсақ үш иә қоссақ екіге бірді қоссақ үш қой ма үш үштің төрт дәрежесі ол сексен бірге тең үштің төрт дәрежесі деген он деп қателестің ғой мынақ он емес арасында явно қателесетін оқушылар болады дәрежеден дәреже деген санды өз өзіне көбейту санды дәрежеге көбейту емес келесі сұрақ дархан айгүл және олардың бес досы киноға бір қатардағы бірден жетіге дейінгі орындарда отыратындай орындарға билет сатып алды дархан мен айгүл қатар отыратындай ал қалғандары өз орындарына отыратындай етіп неше тәсілмен отыра алатын табыңыз дейді значит в общем мынандай дархан бар сосын айгүл бар и потом тағы бес бес досы біреу екеу үшеу төртеу бесеу бізде айтады мынау дархан мен айгүл короче дархан мен айгүл бірге отыру керек дейді қалғандары енді де реті маңызды емес осы екеуі бірге отыру керек главный ше сол үшін бізде енді қанша вариант бар тоже комбинаторика біз былай жасаймыз дархан мен айгүлді бір адам деп аламыз өйткені егер оларды біз екі түрлі адам деп алатын болсақ олардың орындары бір бірінен алыстап кетуі мүмкін сол үшін де біз дархан мен айгүлді бір адам деп есептейміз и дальше значит мен енді орын ауыстыру бұл жерде өйткені барлығы орындықта отырады демек қанша адам болады екеуі бір адам дейтін болсақ біреу екеу үшеу төртеу бес уже алты адам болады алтының факториалын есептеймін сонда 720 жүз жиырма шығады деген бірден бастап алтыға дейінгі сандарды көбейт деген сөз so жеті вариант бар бірақ вариантта жеті жиырма деген санды берілуге аспаймыз неге өйткені дархан мен айгүл былай отыруы мүмкін дархан айгүл болып отыруы мүмкін және немесе айгүл дархан болып осындай екі түрлі ауысып отыра алады сол ішінде мынаны дальше екіге көбейтіп жібереміз значит мың вариант бар екен мың түрлі тәсілмен олар жеті орындықтың екеуіне орын ауыстырып отыра алады комбинаториканың тоже есебі келесі кестеде берілген мәліметтерге сүйеніп несие алу үшін ең тиімді банкты табыңыз несие алу үшін дейді так калькулятордың көмегіне жүгінсек бұл жерде ренжімесеңдер телефон есептейін так на жақта пропорция пропорциямен шығаруымыз керек негізінде біз пропорциясы қандай Бастапқа алынған мөлшерім. бізде жүз теңге ғой 100 теңге демейі соныше ладно жүз мың ала берші жүз мың теңге деп ала берейін жүз деп ала салайын деп едім жүз мың деп аламын басында алған сумма осы и жүз он қанша процент екенін табамыз жүз он қанша процент барлығына солай жасаймын демек бұл жерде енді процент шығады явно есептемей ақ қояйын значит жерде x тің мәні жүз процент шығады сонда үстемесі яғни үстіндегі процент қанша процент болып тұр үстіндегі процент банк 14 процент қосып алып отыр иә өйткені жүз пайызбен алған ғой сен жүз он төрт процентпен не істейсің обратно қайтарасың ә, тура сол сияқты 92 екі бөлемін сексен мыңға 115 он процент шығады екен значит мына жерде он процент шығады тоже пропорциямен есептедік 15 процент келесі так жүз төрт мың бөлемін тоқсан мыңға бөлемін Так, 116% Так, 16%, 16 болады на жерде. Так, 228 000 бөлемі 000, 200 000-ға. 14% екен мынада тағыда. тағы да. Так, соған қарағанда, чөті соңғысында ең азы шығатын сияқты. Так, 169 500 бөлінген 150 000 жүз елу мың так он үш процент шығады екен міне он үш процент енді бізде несие алған кезде процент максимально төмен болған дұрыс өйткені бұл депозит емес бұл бізде кредит кредитте процент аз болғаны дұрыс сол үшінде е деген жауап болады бірақ е деп мына е ні белгілеп қоямыз әрине мына с вариант белілейміз өйткені е деген бізде банк с вариантында орналасқан сол үшінде міне ең төменгі процент ол 13 процент бізге тиімдісі сол егер несие алатын болсақ әрине енді құдай сақтасын алудан Несе банкке сен несие бер деген темалар ғой в общем келесі балалар ойыншығы барлық қырлары екі дециметр болатын куб міне мына куб астында және дұрыс төрт бұрышты пирамидадан тұрады ойыншық сыртынан түрлі түсті қағазбен қапталған ойыншықты қаптауға кететін қағаздың ауданы бұл жерде енді бізде екі аудан табу керек біреуі пирамиданың ауданы яғни бүйір бетінің ауданы өйткені пирамиданың бүйір беті тұр табаны көрінбейді бізге себебі анау кубтың үстінде сразу пирамида екеуі есеп тұр бір біріне жабысып қабысып қалған сол үшін де табан көрінбейді бізде а, демек мен пирамиданың бүйір бетінің ауданын табуым керек так ә, пирамиданың бұл енді бізде дұрыс төртбұрышты пирамида болғандықтан ол пирамиданың жазып қоя салайық бүйір бетінің ауданының формуласы так мына жерде периметр табан бөлінген екі болатын болса екі а л деген формулаға салсақ болады так мына формула бізде маңызды и потом куб мына жерде кубтың бізде қазір алты жағы бар негізі кубтың алты жағы бар жақ дегеніміз мына нелері в общем жақтары ғой былайша айтқан кезде мына жақ мына жағы оң жағы сол жағы деген сияқты үстіңгі жағы астыңғы жағы деген сияқты оның алты жағы бар бірақ үстіндегі жақ бізде жоқ неге өйткені ол пирамидамен жабысып тұр сол үшінде біз қазір бір бетінің ауданы куб бізде квадраттардан тұрады оның бір бетінің ауданы а квадрат бізде көрініп тұратын тек қана бес қана жағы бар өйткені бір жағы жабысып қалған бұл бізде кубтың жалпы ә, мына жердегі формуласы негізі кубтың толық бетінің ауданы алты а квадрат деген формуламен табылады бірақ мына жерде бір беті бізде көрінбегені үшін бес а квадрат деген формула саламын бұл жерде енді а деп отырғанымыз мынау мін екі деген бізде а болып тұр мына ә, жерге енді формуласына қоямын демек а дегенді мына жерге орнына қоятын болсақ бес көбейтілген екінің квадраты екінің квадраты төрт он беске көбейтсек жиырма значит кубтың бұл бізде ауданы жиырма шықты ә, так жиырма деген екі вариантта бар екен б және д вариантындарда мен сразу жиырма шықса бір ғана вариант тұрса белілей салуға болатын еді но енді мына жерде пирамиданы есептейік пирамиданы бөлек алайын примерно осындай бөлек алдым оның бізде қазір л дегеніміз негізі мына нәрсе ме мынаны л деп айтады осы біз л апофема деп айтылады негізі үшбұрыш шығарамын ішіне пифагор теоремасын қолданамын мына жерде үшбұрыш мынау жалпы ұзындығы екіге тең қра значит жартысы бірге тең потом биіктік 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 бұл жерде енді бұл жерде енді так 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 бізге тағы не табу керек мынаны тапсақ болады екен так мынаны тапсам барлық қырлады, бақша, иә а дұрыс значит мынаны тапсақ бірінші болпты ғой мынаны таба салайын лды мына жақтан таба салайын мына үшбұрыштан мынау то неудобный екен мына үшбұрыштың тапқаны так қазір қайтадан салып көрсетемін все ойланып қалғаным рас та мен оңай жолын іздестірдім жалпы оңай жолмен түсіндіру варианты бар шығар деп қиын жолмен де алып келуге болады айналдырып алып келіп но оңай вариантты қарастырып көрейік оңай варианты қандай мына жерде л түседі -да, бізде барлық қырлар екі деді, яғни мынау да екіге тең демек и мынау да екіге тең бұл екіге тең болатын болса демек мына жартысы бірге тең осы жерде мына элды табуға болады мына жақта үшбұрыштан пифагор мен элды табуға болады значит бізде қазір мына үшбұрыш шықты үшбұрыштың қазір былай тұр міне мынау екіге тең мынау бірге тең мынау элге тең болып тұр осы жерден лды табамыз пифагор теоремасы лдың квадраты тең екінің квадраты минус бірдің квадраты яғни гипотенузадан катетті азайту керек немесе екі катетті қосу керек разница жоқ сол нәрсе л квадрат тең екінің квадраты төртке тең төрт минус бір үш значит л тең болады түбір астында үш так лдың мәні шықты орнына апарып қоямын так екі көбейтілген а деген екіге тең қыры Е, оны көбейтемін түбір астына үшке значит пирамиданың бүйір бетінің ауданн формуласы төрт түбір астына үш все значит жауабы жиырма ол жаңағы кубтың ауданы плюс төрт түбір үш ол бізде пирамиданың бүйір бетінің ауданы жауабы д варианты болады екен так сол так енді бұл жерде енді бізде бұл стереометрия курсы ғой жалпы Селеметра деген олсы куб пирамида шар деген сияқты фигуралар оны жаң үйренгілері келетін болса онлайн курста барлық дерлік үйретіледі онлайн курс бізде осы 2023 мың арналған негізі бұдан кейінде б видеоны көруі мүмкін 2023 мың арналған онлайн курс 23 ші наурыз күні басталады құрметті жамағы 23 ші наурыз ен онлайн курсқа ә, бұл жерде енді нәрсе мысалы бұл сұрақтар бізде 2022 маусым мамыр сұрақтары бұлар енді 2023 қаңтар және наурызда келу ықтималы бар қаңтарда явно келді көрдіңдер наурызда келу ықтималы бар бірақ ертең мамыр және маусымда сұрақтар күрт өзгеріп кетуі мүмкін но тақырып сол күйінше қалады тақырып ол тақырып солбай но есептер өзгеруі мүмкін тақырыпты білмейтін болсаң наурызда жаңа неге мамырда және маусымда қиналып қаласың отвечаю сол үшінде жаңартылған форматпен 2023-ке дайындық ретінде бізде 23 наурыз күні курс басталады ескертіп өтейін келесі моторлы қайық су ағысының бойымен 105 бес километр жүргенде ол жолды осы жолды ағысқа жүзген дегенде екі сағат жылдам жүзді моторлы қайықтың тынық судағы жылдамдығы 18 сегіз километ сағат болса су ағысының жылдамдығы негізі нәрсе Ә, моторлы қайық ағыс бойымен жүретін болса ол жылдам барады мысалға жел жел болып жатқан кезде велосипед айдайтын болсаң тез жүресің короче ал жерге қарсы айдйтын болсаң жай асықпайр өйткені жел саған жүруіне кедергі болады дәл сол сияқты ағыс тоже ағыса қарсы жүзген кезде қайық ол ағыс оны артқа қарай тиеді өйткені минус оған ал ағыстың бойымен жүретін болсаң оны алға қарай плюс итереді тағы қосымша күш береді оған сол үшінде сол үшінде бізде қазір былай жасаймыз вариантпен шығарамыз өйткені сол удобно негізі вариантпен қалай шығамыз формула мынандай негізі жолды бөлу керек жылдамдыққа міне осы формула и бұл нені береді бізге уақытты береді вариантты аламын мысалы үш километр сағат жол жүз бес километр значит ол жүз бес километрді бөлемін қаншаға бірінші ағыспен баратын болса бізде қазірн меншікті жылдамдық өзі белгілі 18. сегіз ал 3 деген мысал ағыстың жылдамдығы екеуін қосам. ағыспен баратын болса он ті үшті қоссақ жазып қоя салайыншы мына жерге қосу үш бұл бізде ағыспен ағыспен ал 105 бес бөлінген он сегіз минус үш яғни азайтылса жылдамдық бұл ағысқа қарсы деген сөз так енді мынаы қараңдар он сегізге үшті қоссақ жиырма бір жүз бесті жиырма бірге бөлсек жүз бесті жиырма бірге бөлсек ол бізде бес ағыспен бес он сегізден үшті азыарсақ он бес жүз бесті он беске бөлсек жеті так жеті значит бұл сағат ағыз пен бес сағат ағысқа қарсы жеті сағат жүреді екен жауапқа қарайтын болсақ то есть берілгеніне ол екі сағат жылдам жүреді мынаны қараңдар бес сағат пен жеті сағатты салыстырыңдар ағыспен жүрген ағысқа қарсы жүргеніне қарағанда екі сағатқа жылдам жүріп тұр екі сағатқа жылдам жүріп тұр значит ол ол жауабы ағыстікі үш деген сөз вариантпен шығардым тоже сойдет так енді бұл жерде ә, жылдамдық мәселесі тоже тағы қайталаймын курста бар үйретіледі толықтай видеолары бар Жіберем, тапсырма жеткілікті меңгеріп алатындарға сто гарантия берем. тек желание болса әрине енді отырып отырып бүйтіп қарап отырғанда меңгеріп кетпейсің әрине өзіңнен де үйренем деген әрекет болуы шарт так шаршы қабырғасының ұзындығы екі бес мәндерін қабылдайды с ауданы қабылдайтын аралық шаршы қабырғасы яғни примерно квадрат қой бізде квадраттың қабырғасы екі болуы мүмкін үш болуы мүмкін дейді квадраттың төрт болуы мүмкін және максималь бес болуы мүмкін енді ауданы қанша болуы мүмкін мысалға екі болатын болса аудан төрт болады үш болатын болса аудан тоғыз болады төрт болатын болса аудан он алты болады бес болатын болса аудан жиырма бес болады сонда оның қабылдайтын мәндері 2-нің квадраты сразу ауда десе 2-нің квадраты ол бізде 4, 5-тің квадраты ол 25, значит 4 және 25 аралығында ауданы қабылдайтын мәндері соған тең болады. Д варианты 4 пен 25. Квадраттан тауыс алудың айтқан квадраттың аудан формасы а-ның квадраты. Келесі формула. Цилиндрге байланыс. Цилиндр тәріздес ыдысқа ә, а да, так, дейінгі аш бір ыдысқа дейінгі мынау енді ә, білім деген кітаптың ішінен жазылған арасында қат, қателер бар сияқты мен түсіндіріп берейін ә, жалпы мына жерде мына жерде мына жерде мына жерде бізде айтады ә, мынаның судың деңгейі мына жерде ішінде су бар короче мына жақта су бар судың деңгейі яғни биіктігі 5 сантиметр дейді 5 сантиметр және көлемі осы судың көлемі 240 сантиметр куб көлемі сондай осы ыдысқа енді бір зат салады бір зат салады сол кезде ыдыстың судағы деңгейі естейді істейді көтеріледі екен қаншаға көтеріледі екен үш көтеріледі тағы үш сантиметр көтеріледі плюс сонда жалпы биіктігі сегіз сантиметр болды бізде енді осының ішіне мына жерде зат салынды ғой сол салынған заттың көлемі қаншаға тең дейді пропорциямен шығара саламыз басында 5 сантиметр кезіндегі оның көлемі 240 сантиметр куб Ал енді 3 сантиметр зат салынатын болса, оның көлемі қанша сантиметр куб екендігін табу керек. Сонымен пропорция x табу үшін 3-ке 240-ты көбейтіп, оны 5-ке бөлеміз. Так, да, 3-ке 240-ты көбейтіп 5-ке бөлетін болсақ. 240 көбейтілген 3 бөлінген 5 сонымен so, 144 қырық значит бізде үстіне жаңа новыйдан зат салынды сол салынған заттың көлемі 144 қырық сантиметр куб өйткені судың деңгейі 3 сантиметр көтерілді ал ол бізде 144 сантиметр кубқа тең екен так онлайн курсқа тіркелемін дейтіндер мына номер бойынша ватсапқа жазамыз алдын ала уақыт алып қоямыз міндетті түрде жасап қоямыз онлайн курста барлық тақырыптар матсауатылық бойынша үйретіледі курс Максимальный нақты қазір мен тақырыптары жоспарлап жүйелеп отырмын или отыз или 45 күн осы аралығында барлық нәрсе үйретіледі ішінде практикалық есептер де бар яғни түсіндірілген и теориясы бар практикасы бар барлығы бар жаңартылған формат бойынша өтіледі математика сауаттылық жалпы осы бір нұсқаны талдап бітірдік ал жақсы сау болыңдар